Армысыздар ағайын, эфирде бағдармен бере студияда хабардың жүргізушісі Сайра Қажыспанқызы. Біздің бүгінгі хабарымыз ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналады. Студиямызда заңгер, белгілі қоғам белсендісі Қайрат Құлбайұлы Тастакеев келіп отыр. Қайрат Құлбайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Осыдан 30 жыл бұрын еліміз егемендігін алып, тәуелсіздік жарияланған сол бір 1991 жылғы 16 желтоқсанда сіз қайда болдыңыз? Жалпы тәуелсіздікті қандай көңіл күймен қарсы алдыңыз? Енді 1991 жылы ол кезде мен студентпін, жас жеткіншекпін. Ол кезде біздің Семипалатинск Зоя Ветеран университетін болатын. Сол университетте мен 3-ші курста оқып жүрген кезім. Бір күні таңертең ерте сабаққа келсек, елдің бәрі шулар, бізде мереке, қандай мереке десек, біз тәуелсіздік алдық дейді. Сол кезде барлығымызды деканымыз жинап, бәрімізді құттықтап, біз тәуелсіздік алдық деп, сонда бір жаңа жақсы бұл көңіл күймен қарсы алған боламыз. Енді ол кезде бірінші күні біз жаспыз ғой, түсіне қойғамыз жоқ тәуелсіздіктің жаңағы қалай екенін, не екенін, қалай болатынын. Кейіннен келем өзімізде жаңағы өсіп жетіліп, рас сол күні бір үлкен бір тарихи оқиға күн болған екен. Сол кезде студент кезімізден бастап сезініп, қазіргі кезде осы тәуелсіздікпен бірге тұрып, бірге жүріп өмір сүріп келе жатырмыз. Сол бір күннің анықтамасы көңіліңізде қандай сөздермен айшықталды? Енді келесі сұрақ, бізде Қазақстан Республикасы алғаш рет мына бұғудан шықтық, біз тәуелсіздік алдық деп жаңағы үлкен мереке ретінде қарсы алдық. Өйткені сіздер білесіздер, бәрібір жаңағы біз ол кездерде мектепте оқыған кезде, сол институт оқыған кезде біз барлығын Ресейдің тарихын оқитынбыз. Тәуелсіздік туралы тарихта көп жазылмайтын, айтылмайтын. Енді соған байланысты келген кезде бұл өте бір есте қалатын күн болды бізде. Сол күннен бастап осы расын тәуелсіздік қазіргі кезде бірінші күн сол кезде жаңалық болса, кейіннен міне 130 жыл өтті, тарих болып қалды. Қалай, талай осы кездерде біз өмір кештік. Сол кезде туған бала қазіргі кезде 30 жасқа келді. Қараңыз, үлкен бір жаңағы азамат болды. Өзіңізде мынау ел тәуелсіздігін алып, егемендігін қалыптастыруда белгілі бір рөл атқаратын тұлғаға айналдыңыз ғой. Енді айтайын дегенім, жаңа айтып жатсыз ғой, тарихты, Ресейдің тарихын оқитынбыз деп. Шынында да қазақ тәуелсіздік жолында көп қиындықты бастан кешірді, бірақ тарих беттерінде сол анық әлі күнге дейін жазылмай келе жатыр. Осы жерде айтайын дегенім, жалпы мынау елбасының тәуелсіздікті орнатудағы рөлі туралы. Өте жақсы. Расында бірінші тәуелсіздікке мына қол жетуімізге Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың үлкен еңбегі зор. Өйткені ондай тәуелсіздікке жетудің өзі үлкен саяси күштер болды, жан жақтан да елдің ықпалы болды. Оған қарамай жаңағы елбасы осы тәуелсіздікке қол жеткізген кезде, сіздер білесіздер, мұның ең бірінші бастамасы анау бірінші желтоқсанда 86 жылдан басталады. Егер де 86 жылда бізді жаңағы мына Колвинді әкеп қоймаған кезде кішкене жаңағы біз тәуелсіздігіміз кейінірек болар ма еді, болмаушы ма еді? Сол кезде қазақ жастары мына далаға шығып, студенттеріміз өзі сол кездегі бүкіл жастар шығып, бүкіл тек қана Алматыда емес, барлық қалаларда шықты, өзіміз тәуелсіздігімізді алу үшін қаншама жастар міне сол кезде қыршын кетті. Сол кезде оқып жүрген жоғары оқу орнында оқитын жастар сол жоғары оқу орнынан шығып қалды. Көбі сотталып кетті міне, кейде өлді міне. Оның барлығы осы тәуелсіздікке бірінші қадам деп ойлаймын. Өйткені жаңағы олардың тәуелсіздікті біз боламыз, жеке өзіміздің қазақтан президент болу керек, немесе елбасы болу керек деп жаңағы сол кезде бастаған ең бірінші ұрандарының бірі осы тәуелсіздікке келген себепкердің бірі деп ойлаймын. Жалпы мынау тәуелсіздік хронологиясын қарап отырсақ, желтоқсан айы біздің қазақ үшін бір тағдырлы айлардың бірі ма деп қаламын. Өйткені тәуелсіздігіміз желтоқсан айында жарияланды. Оның басында тұрған желтоқсан оқиғасы 86 жылы осы желтоқсанда болды. Тіпті арғы тарихқа үңілсек, 12 желтоқсанда алаш автономиясы дүниеге келген екен. Қазақтың жерінде тұңғыш рет туған бұл мемлекеттің атауы болатын. Және ол мемлекеттің
астанасы Семей қаласы болып, жаңа сол кезде алаш ардақтылары солай деп ұйғарған болатын. Осы жерде айтайын дегенім, мысалы үшін біз жаңағы тарих деген нәрсеге жиі тоқталамыз. Енді бәріне тарих таразы деп айтамыз ғой. Десек те, жаңағы алаш арыстары тәуелсіздік туын желбіреткен осы бір тарихты ұмытып кете береміз. Жалпы осы жас ұрпақ жете біле ме? Неге Семей қаласының өзінде, мысалы үшін 12-ші желтоқсанда алаш ардақтыларына құрмет көрсетіліп, Әлихан Бөкейхановтың ескерткішіне гүл қойып деген секілді шаралар өткізілмейді. Енді осының барлығы тәуелсіздікті түсінудің бір қадамдары ғой. Өте дұрыс айтасыз. Расында тарихын білмеген ел ел емес дейді. Біздің тарихымызды ұмытпауымыз керек. Енді біріншіден совет үкіметі кезінде барлық жоғары оқу орындарына мектептерге Қазақстан тарихын оқытқан жоқ. Қасынан жалпы тарихты оқытты ғой. Сонда бізде Әлихан Бөкейханов алаш жаңағы қайраткерлерін ешқандай оқытқан жоқ. Оны оқытқаны осы тәуелсіздік алғанымыздан кейін міне жаңағы Қазақстан тарихы өзі жеке бөлініп мектептерде жоғары оқу орындарында қазіргі кезде оқытылып жатыр. Енді ала қазақ деген соң алашты айтпауға болмайды. Алаш арасында партиясы құрылып, ол кездегі жаңағы осы алаштың қайраткерлері қалай біз жаңағы Қазақстанды сақтап қаламыз. Ол тек қана ол бір қазақтар деп ойлады, бүкіл ұлтты сақтап қаламыз деп жаңағы ойлады. Олардың алдына қойған алаш партиясының өзінің жоспарлары болды. Сол кездегі мен сау үшін айтып отырған сіз өте дұрыс. Мына Әлихан Бөкейхановтың өзі алаш қайраткерлерінің ішіндегі ең белсенді азаматтардың бірі болған. Кейіннен бізде қарасаңыз, бізде Семей қаласында Әлихан Бөкейханов атындағы мына Жеңіс паркінде үлкен ескерткіш орнатылды. Оның өзі бір Әлихан Бөкейхановқа деген тарихты жаңағы өзіміздің ұмытпаудың бір саласы болып жатыр. Міне біраз күндер болды, міне тағы бір үлкен оқиға болды. Мына Қазақ инновациялық гуманитар заң университеті өзінің атын Әлихан Бөкейханов университеті деп атады. Ол да үлкен бір жаңағы айтулы оқиға арасында айтып өтсеңіз, ол үлкен біздің жастарға үлгі өнеге береді. Біз алаш сияқты болсақ, біз Бөкейханов сияқты болсақ дейді. Біраз күндер болды, тағы бір соған байланысты мына Ресейдің ғалымы осы Әлихан Бөкейханов туралы, оның өмірбаяны туралы кітап жазып тұсаукесері болды. Ол деген үлкен жұмыс, үлкен дегі тарих, үлкен мына архивтерді қопару деген үлкен еңбек. Осының барлығы мына алаш қайраткерлеріне жасалып жатқан бүгінгі тарихпен Қазақстанның тарихын ұластырып жатқан қазіргі кезде ол барлық жаңағы материалдар кіріп жатыр. Қазір алаштарды жаңағы қалай болғаны, егер де солар кезінде құртып жүрмеген кезде, олардан егер де ұрпақ қалған кезде, өнеге қалған кезде, сабақтастық болған кезде біздің мемлекетіміз одан да жақсы гүлденетін бе еді. Көрдіңіз бе? Сондықтан да енді кейбір ол кездегі басқа жақтың ықпалдары не болды? Ол жаңағы осындай жақсы бас көтерер білімді азаматтарды құртып жіберіп болды деген. Дегенмен де осы тарихты бүгін айтып отыру, білу, жас ұрпақтың санасына сіңіру, ертеңгі күнімізге де бір болашағымызға деген сенімді ұялатады ғой. Өткенін білген ұрпақ болашаққа белгілі бір тәжірибе жинап, нық қадаммен алға басады. Енді Қайрат Күлбайұлы, сіз мысалы үшін заңгер ғана емессіз, жастармен көп жұмыс жасайсыз, оқытушылық қызмет қызметіңіз бар дегендей. Сондықтан ендігі сұрағым мынау тәуелсіздік төлдерінің алды биыл енді 30-ға жетіп қалды. Жалпы осы буынның әлеуетіне көңіліңіз тола ма? Кешегі алаш арыстары 30 жасында орда бұзып мемлекет құрады. Бүгінгі 30 жастағы жастар, 30-ға келген жастар не тындыра алады? Оларға болашағы туралы не айта аласыз олардың? Жалпы айтып келсек, біздің жаңағы қазіргі кезде айтып отырсыз, егемендік алғалы 30 жыл болды жастар деп. Ол жастар бүгінгі күнде басқа жастар. Біз сияқты емес, олардың ойлау көзқарастары бөлек. Қарасаңыздар, қазір жастар жамансыңдар айтып отырмын, қазір жастардың ішінде өте жақсы білімді, сауатты азаматтар көп. Өйткені қарасаңыздар, біздің кезімізде, мысалы студент кезімізде тек қана бізде қазақ тілді, орыс тілін білсең болды.
сен жетілікті жақсы азамат болып шығатын сен қазір кезде ол жетіліксіз ағылшын тілді даже ағылшын өз жетіліксіз мен басқа тілдерді неміс тілін оқытады қытай тілін оқиды барлығын жаңағы азаматтар көбі мысалы үшін қазір жастардың өзі 4-5 тіл біледі оның барлығы қазақтың жастарының осы бір жақсы өмір сүруге жақсы қол жеткізетін өзінің білімдерін жетілуге деген ұмтылыстарының бірі деп ойлаймын өйткені мына 2016-17 жылдары елбасы жыл сайынғы жолдауында бүйдеп айтты біз қазақ жастарын тәрбиелеу үшін мына болашақ программасын құрдық оның мақсаты неде оның мақсаты өзіміздің қазақтың жастарын шетелде дамыған өркениетті елдерді оқытып олардың тәжірибесін алып қайта өзіміздің Қазақстан Республикасына келіп олар жаңағы дамытса деген осындай мақсатпен жіберді енді ол кейбір жағынан олардың ішінде көбі сол жақта қалып қойды ол кезде алғаш кезде дұрыс болған жоқ а кейінгі кезде қарасаңыздар мысалы біздің кейбір балалар өзіміздің жоғары оқу орнына түсіп алып оны дұрыс оқымай жүргендер бар а кейбір балалар бар ағылшын жетік меңгеріп болашаққа түсіп немесе өздері тікелей мына шетелдің озық жоғары оқу орнына түсіп соны өздері бітіріп оның ішінде магистратураны бітіріп ана жақта жаңағы жақсы шетелдерде маман болып жұмыс істеп жатқандар бар олар не олар дегеніміз біздің болашақ бір жағынан кейде қынжыласың неге мемлекет тарапынан кішкене қолдаулар сондай азаматтарға болмай жатады жастарға егер де сол жастарға мен көп жұмыс істегеннен кейін айтамын сіздер неге осы қазақстан қайда қайтпайсыздар білім алдыңыздар жақсы біз қайтар едік дейді бізге жақсы жаңағы айлық жалақы төлесе қайтар едік қай салада болмасын дейді расында сондай жақсы білімді азаматтарға айлық жалақысын көбейтсе бізге мемлекетімізге миллиондаған табыстар әкелетін қай салада болмасын ол жаңағы экономика болсын ол ауыл шаруашылығы болсын ол құрылыс саласы болсын ол заң саласы болсын білім саласы ғылым саласы болсын сол жастарды жаңағы біз мемлекетімізге қолдау жағы кішкене ақсай ма деп ойлаймын өйткені жаңа сол кезде айтып өтті сол жолдауда біздің қазақстаннан кеткен басқа өркениетті елдерде еуропада жақсы жұмыс істеп жүрген қазақтың азаматтарын қазақстанға тарту керек шақыру керек деп айтты елбасы айтуын айтады енді ол кейбір жағдайда толықтай орындалмай жататындар бар а бірақ неге елбасының ондай саясаты өте жаңағы кемеңгерлігі қазақстанға деген өзі жастарды көтеруге үлкен көңілі бөлініп отыр а бірақ та жаңағы мен көңілім толмайтын ол аяқ жағында аяқтаусыз қалады кейбір жағдайларда біздің қоғамда арасында да жастарға қатысты көзқараста екі түрлі өйткені өзіңіз айтпақшы бірнеше шет тілді білетін тіпті шетелдердің өзінде сол билікке араласқан өзін өзі жаңа көрсеткен жастар бар да болмаса ешқандай санатта жоқ қазір нит санат деп жатырмыз ғой сондай жастар да көп екеуінің ортасы жер мен көктей орта буын жастардың ортасында азайып кеткендей бұл олқылықты жою үшін не істеуіміз керек мынау нит санатындағы жастарды ортаға қосу үшін қоғамға пайдалы жұмыс істеу үшін өздеріне пайдалы жұмыс істеу үшін не істеуіміз керек сіз қалай ойлайсыз енді бұл жағына келетін болсақ жалпы бізде конституцияға байланысты жастарға барлық еркіндік берілген не то что жастар барлық азаматтарға сіз өзіңіз бітіргеннен кейін сол мамандық бойынша жұмыс істейсіз бе немесе басқа мамандықты айырбастайсыз ба немесе басқа кәсіпкерлік саласыға кетесіз бе өйткені жаңағы елбасы бір сөзінде айтады кез келген азамат баю керек дейді бай қуатты болу керек дейді ол қайса сіз ойласаңыз баюдың негізгі түрі ол кәсіпкерлік кәсіппен айналысу керек заңды түрде кәсіппен айналысып сіз байысаңыз егер де жаңағы ол халыққа жақсы егер де мысалы үшін биыл жеке кәсіпкер болсаңыз биылғы жылы 10 кісіге жұмыс берсеңіз келесі жылы жаңағы сіздің табысыңыз ұлғайып 20 кісіге 20 жұмыс бересіз 20 отбасын асырайсыз келесі жылы жаңағы 50 кісі ары қарата 100 кісі сіз пайда табасыз оның арқасында қоғамға да мемлекетке де жаңағы айналаңызға да жаңағы пайдаңыз тиеді соған байланысты жастар қазіргі кезде өздері кәсібін ашып дөңгелетіп кетіп халыққа да қоғамға да септігін тигізіп жатқандар көп екінші жағынан мемлекеттік салаға келетін болсақ қызметке келетін болсақ ол жақта да бар енді мемлекеттік қызметте қазір бірінші
өзі бірақ күнде жұмысқа кіре қоймайды. Арнайы тест тапсырады, біліктілік тесті. Оның кейін жаңағы арнайы өзінің тексерістері бар. Оның барлығы жақсы болатын болса, жоқ дегенде жарты жыл, бір жылға созылады. Екінші жағынан қарасаңыз, оның да айлық жалақысылары қазіргі кезде белгілі деңгейде жаңағы жеткіліксіз. Өйткені неге? Жас азамат, айтайық 25-27 азамат мемлекет қызметке кірсе, енді ол кезде үйленсе, айлық жалақысы өзіне жете ме, пәтерге жалдағанға керек пе, семьясына керек пе, сондай жағынан келген кезде мемлекет қызметкерлерді, азаматтардың көбі оған шыдамай, жаңағы кәсіпкерлікпен өз айналысуға кетіп жатады. Бірақ та ол да дұрыс деп ойлаймын. Кәсіпкерлерді бізге өте қажетті, нақты бізге бәсекелестік жасайтын, туындайтын кез келген кәсіптің түрлері болуға тиіс деп ойлаймын. Енді елімізде бір қарағанда көптеген бағдарламалар қабылданып жатыр. Әйгілі Қазақстан 2030 бағдарламасын білесіз. Нұрлы жол бар, 100 нақты іс бар. Болмаса мынау ауыл шаруашылығын азаматтарды сол саладағы қолдау үшін түрлі субсидиялар беріліп жатады. Тіпті мына Семейдің өзінде қараңыз, қаншама тұрғын үй салынып жатыр, аурухана салынып жатыр. Тіпті Қазақстанда жоқ ядролық медициналық орталық салынды деген секілді. Сондай дүниелер көп. Мысалы үшін биыл әлеуметтік инфрақұрылым бұрын соңды болмаған көбін бір жаңғыртуларды басынан кешіріп жатыр. Бірақ соған қарамастан әлеуметтік желілерде жаңағы депрессиялық көңіл күй өріп жүреді. Бұл неліктен деп ойлайсыз? Сіз қоғаммен жиі айналысасыз, қоғамның пікірін түрлі ортада айтып жүресіз. Неліктен бұндай дүниелер орын алады? Енді бұл қарасаңыз, енді мемлекет барлық жағдайды жасады азаматтарға. Егер де қол аяғы сау азаматқа қазіргі бүгінгі күнде мен жаман тұрам деген кезде енді оның айтатын сөз жоқ. Егі қолы, аяғы бар, көзі бар. Мысалы үшін қараңызшы, кейбір жаңағы азаматтар біздің елде де, шет елде аяғы жоқ, қолы жоқ азаматтар. Көз көрмейді азаматтар. Жақсы табыстап, кәсіппен айналысты, спортпен айналысып, даже миллиардерлер бар. Оның астында қол аяғы сау біздің жай кей азаматтар маған үй бер, маған жай жұмыс бер деп жатады. Не жұмыс берсе жұмысын істемейді. Соған қараған кезде бір жаңағы өткен жол бір семинарда қозғалып өтті. Расында кейін кезде азаматшалардың өзіміздің айтамыз қыз келіншектер, менің ойбай 5 балам бар, 6 балам бар, маған үй бер. Маған жай бер деп жатады. Ол енді қарасаңыз енді 6 баласы болса, ол өзі тапты ғой баланы. Негізінде кез келген ата-ана бала дүниеге келген соң оны 18 жасқа толған шейін асырап бауға міндетті. Көріңіз бе? Ең бірінші өзіне міндеттен керек. Сосын мен қоғамға қалай не істеймін? Ана бала дүниеге келгенде оны қалай асыраймын? Ойлану керек қой. Оны қалай жеткізем? Амия келетте біздің жаңағы мемлекет көмектеседі көп балалы ата-аналарға, немесе басқа да жаңағы қарттарға көмектеседі, мүгедектерге көмектеседі, жақсы көмектескен дұрыс. А бірақ та оны кейбір жағдайда біздің жаңағы халқымыз дұрыс түсінбей, маған барлығы мемлекет беру керек дейді. Ондай мемлекет беретін мемлекет миллиард ақша жоқ, қазақстанда миллиард ақша болса бәріне беретін еді. Ол бізге жаңа өткен жолы. Мәселе ақша берген емес қой, мәселе балық берген емес, ау бергенде деген нәрсені жиі айтамыз қой. Дұрыс айтасыз. Сондықтан осындай жаңағы берген сайын жаңағы олар әсіресе өздерін психологиясы дұрыс жетпей ме білмеймін, қалай жаңағы берген сайын берсе екен дейді. Мысалы үшін бүгін үй берсе ертең жұмыс бер дейді. Мысалы үшін бар өткен жолы бір программаны қозғады, көп баланы маған үй бер дейді. Екі комнаталы үй берсе оған, жоқ маған үш комнаталы үй бер, үш комнаталы үй берсе жоқ маған ремонт жасатып бер дейді. Көріңіз бе? Сонда адамдар жаңағы оның барлығын кейбір жағдайда асыра пайдаланады деп ойлаймын енді. Кез келген адам өзі қол аяғы сау адам өзі еңбек етіп, семьясын асырап, үкіметке, қоғамға, мемлекетке пайдасы тию керек. Мен үкіметке мен не бере алдым деп сондай жаңа өзіне сұрақ қою керек деп ойлаймын. Мемлекеттен бер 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 дейтін.
Сонда өзі жаңа қызмет жасса, жаңа оның айлық жалақысы да болады төлейм. Қазгізде бар, көп адамдар жаңа бармайды, көп балада азаматтар, жаңыз бастылар да бар. Өзі бірнеше жерде жұмыс істейді, ақша табады, балаларын асырайды. Керек болса жаңа ипотека үй алады, қараңызшы. Жаңа арнамыз табады, мен мемлекеттен сұрауға деп сұрамаймын дейді. Мен жаңа қолым бар, аяғым бар, мен жаңа алаң сыпырсам да мен ақша табамын дейді. Көрдіңіздер ме? Сондықтан да кейбір жағдайда біздің әсіресе азаматтарға берген сайын маған бер деп әлеуметтік желілерде үлкен бір кішкентай нәрсе үлкен тығылып жататындар бар. Мысалы үшін мен енді шетелдерде көп жүреміз. Шетелде нақты берілген ақшаға риза болып жүреді. Оларда да бар ондай азаматтар. А соған риза болады. А маған бермей қойдың, ондай маған жеткілік деген жоқ. Олар егерде арғатта болса, қабілетім бар, жұмыс істе. Тап ақшаны. Байы. Көрдіңіз бе? Енді тәуелсіздікті алу бір басқа да оның тұғырын нығайту деген ұғым бар ғой. Ол бір басқа. Жалпы осы сіз айтқан факторлар тәуелсіздікке қауіп төндіретін факторлар деп айтуымызға болатын шығар. Енді оны тәуелсіздікке қауіп төндіретін факторды айтуға болмайды. Тәуелсіздікке қауіп төндіретін ол ең бірінші жаңағы сыртқы жағы жағдай болуы мүмкін. Ішкі тұрақтылық, сыртқы қауіпсіздік. Ішкі тұрақтылық та енді болуы мүмкін. Енді құдай сақтасын, бізде қазіргізде ондай жоқ деп ойлаймын. Өйткені біздің мемлекетіміз қазіргізде жалпы алып қарасаңыз, көп мемлекеттерден салыстырған кезде жақсы мамыражай өмір сүріп жатқан мемлекеттің бірі. Барлық жеткілікті бізде. Енді жаңағы біз шетелде олар жаңағы евромен, доллармен алатын айлық жалақысы, біздің теңгемен алған кезде сол тауардың бағасы, мысалы үшін шетелде мысалы үшін мынау 100 доллар тұратын болса, бізде біз бір мерінде 2000 теңге тұрады. Мысалы айтайық. Сол себептен келген кезде біздікі ішкі тұрақтылық жаңағы дұрыс. Енді шетелден жақтан қазгізде ең бірінші оған тыныштығымыз тәуелсіздік алғаннан кейін біздің елбасы бүкіл мемлекеттермен жан жақты келісімшартқа отырып бейбітшілік орнатып осындай әрекетте сыртқы саясатты дұрыстады. Енді ішкі саясатымыз болады, арандатушылықтар. Енді қазіргі кезде ойлаңызшы, сол егемендік алған жылдары 91 жылдары сол азаматтар қандай деңгейде болды? Айтыңызшы, жақсы үйі болды ма? Болған жоқ. Жақсы көлігі болды ма? Болған жоқ. Шетелге емін еркін жүріп тұр ма? Тұралған жоқ. Қараңызшы, өзі жақсылап кішкене кәсіпкерлікпен байығаннан кейін бір деңгейге жеткеннен кейін мемлекетке қарсы шығады. Мемлекет болса ол азамат қалай байитын еді кәсіпкерлер. Кәсіпкерлердің кез келген кәсіпті қазіргізде мемлекет қолдағанның арқасында байып отыр. Немесе айтсаңыз субсидия беріп отырған. Оның барлығы мемлекет тарапынан жасалып отырған азаматтарға үлкен көмек кәсіпкерлерге деген. Соны жаңағы дұрыс түсіне біріп, біріншіден пайда тауып отырмын. Екіншіден кімнің арқасында? Халықтың арқасында, қоғамның арқасында, мемлекеттің арқасында деп әрбір азамат түсіне білу керек деп ойлаймын. Енді біздің қоғамымызда тәуелсіздік, егемендік ұғымымен қатар нарық, дағдарыс деген сөздерде айналымға еніп кетті. Мысалы үшін жаңағы кейде дағдарыс деп дабыл қағып жатады. Мысалы үшін биыл азық түлік бағасы біршама қымбаттады, үкімет дағдарысқа ұшырады деп жатады. Бұндай жағдайлар сіз қалай қабылдайсыз? Жалпы бұндайда не істеу керек біздің үкімет? Бұл дағдарыс дегеніміз әртүрлі мағында түсінікті арасында. Дағдарыс дегені мына бізде әсіресе барлығы әсер ететіні мұнайдың әсері. Кез келген шетелден келетін экспорт тауарлардың әсері. Соған байланысты бізде расында көп тауарлар қымбаттап жатады. Ол неміз? Қазіргі кезде біз бензин қымбаттаса, тауар қымбаттайды. Кез келген тауардың, мысалы үшін айтайық, тауардың тасымалдауына оны қосады мысалы үшін айлық жалақысына қосады. Онымен жаңағы кейбір тауарлардың қымбаттауы. Сізде білесіз мысалы үшін картошка мен морковканы алайық, морковты алайық. Оның қымбаттауының өзі қазіргі кезде оны жаңағы бірінші тұқымын сатып алу керек, оны егу керек, оны суғару керек, оны жинау керек, оны өткізу керек, оны жаңағы складқа қою керек, оның барлығын істейтін жұмысшылар. Дұрыс жоспарлау керек. Дұрыс жоспарлау керек.
Соның жаңағы кейбіреуі алатта, ортасындағы дилдалар атта, мысалы үшін 100 теңге тұратын картопты әкелетте, одан 200 теңге сатады. Көріңізде, дилдалардың онында құрту үшін бізде әрі, әр қалада, мысалы, өзім семейде бар, үлкен рынықта бар, мына, қандай еді мына. Субота воскресенье сататын дилдал, осы северный рынок. Осылардың өзі дилдал болмасын, продукты жаңағы питание қымбаттамасын, елдер тікелей алсын деген жаңағы ниетпен жасаған осындай жаңағы іс-шаралар. А оны түсінген кезде кейбір азаматтар асқа жақтан, басқа жақтан тауарды алады да, солған тауарды тағы үстінен қосып сатады. Оның өзі жаңағы неге дұрыс емес. Бі тікелей ауылдан келген етін, сүттен майын азаматтар соны тікелей өздері сатса, ешқандай делдалсыз, оның өзі нарықта тауарлардың күнделікті ауыл шаруашылығы тауарларының өзіне тұтынудағы белгілі мөлшерде ұстап тұрудың өзі бәсекелестікті орнату болып табылады. Мына кейде қарайсыз, ауылдағы ағайындар етін өткізе алмай жатады, малдың еті арзанға кетіп жатыр дейді, оның жүні терісі далада онсыз да қалып жатады, ал қаланың халқы базардағы баға жоғары деп айтып жатады. Болмаса, мысалы үшін осыдан 4-5 жыл бұрын қайнар жақта үлкен жұт болды, осы желтоқсан айында жаңбыр жауып қап, жылқылар жайыла алмай қанша бас мал далаға кетті. Биыл міне батыс өңірінде осындай жағдайлар болып жатыр. Бұның барлығы жаңағы ішкі экономикалық секторда жоспарлаудың жоқтығы ғой. Енді ол негізі жоспарланады. Иә, жоспарланады. Бірақ та негізі әлде де бізде мал өнімдері әлі арзан. Көп шетелде қалада ет қымбат, ауылда мал өткізе алмай отырады. Қалай түсінуге болады? Оны жаңағы айланып келген жаңағы ортасындағы делдалдардың істеп отырған әрекеттері. Сол үшін жаңағы жасалып отырған нарықтық жаңағы рыноктардың қойылуы. Сол үшін адамдар, көп адамдар оны түсінбейді, әкеледі, жаңағы делдалдарға береді. Делдалдар әрине бағаны көтереді. Солар өздері келіп сатса, ол жаңағы бағасы дұрыс болады. Әлі де айттым ғой, соның жаңағы малды мен айналысу, малды өсіру, малды бағудың өте қиын шаруа. Өйткені сіз білесіз, бәріміз ауылда өскенбіз, оны білеміз, көреміз, жаңағы қолымызбен ұстағанбыз, малды баққанбыз. Көріңіз, сол саладан келген кезде әлі күнге шейін малдың еті, сүті, майы бізде әлі қолжетімді, арзан. Енді, конечно, жаңағы біз жылдан жылға инфляция өскен сайын қымбаттайды деп айтамыз, а бірақ та әлі күнге біз таза экологиялық тағамдарды пайдаланып отырмыз. Бұл жерде жергілікті билік батылсыз қимылдарға көшу керек қой енді? Енді батылсыз қимылға көшкен кезде ол кәсіпкер, мысалы үшін мен етімді, мысалы үшін жылқымды, өзімде жылқы болса, мен неге жаңағы арзанға сатуым керек? Солай ғой, оның жаңағы жемі бар, шөбі бар, баққаны бар, оның барлығы айланып келген кезде кәсіпкердің өзіне. Бірақ та сол делдалдардың әсерінен көбінесе бізде малдың еттері қымбаттау болуы ма? Енді бақылау жүргізгенде олар да не істейді? Біз де кәсіпкерміз, біз де күн көру керек деп жаңағы олардың айтатын сөздері осы ғой. Халықты қымбатшылыққа қайткенде де ұрындырмау керек қой, бағаны қолдан жасап көтермеу керек. Оның барлығын жергілікті биліктің қолындағы дүние ғой. Тағы бір айтайын деген, осындай факторлар адамдардың көңіл күйіне кері әсер туғызып, белгілі бір дәрежеде сенімсіздік туғызады. Мысалы үшін тәуелсіз Қазақстанның болашағы туралы деген кезде кейде осындай пікірлер кері пікір туғызуы мүмкін. Ал жалпы сіз еліміздің болашағын қалай көзге елестетесіз? Енді біздің біріншіден келетін болса, жаңағы тауарлардың болуы ең бірінші бәсекелестік болу керек. Кез келген тауарда бәсекелестік болу керек. Бәсекелестік болған кезде тауардың бағасы арзан болады және сапалы болады. Енді қымбаттауына байланысты бізде антимонопольный комитет деген бар. Сол комитет барлық тауарларды солар қадағалау керек. Жергілікті әкімшіліктің барлығына бірдей қадағалауға физически күші жетпейді. Сол жаңағы комитеттің қызметкерлері осыны бағалап отыру керек, бағаны ұстайды. Енді біздің Қазақстанның болашағы дейтін болсақ, біздің Қазақстанның болашағы, құдай жетсе, қазіргі кезде дамып келе жатырмыз. Дамимыз. Әлде де біздің жаңағы дамуымызға ешқандай кедергі жоқ. Өйткені біздің қазіргі кезде жастарымыз өте білімді. Біз жастарға сенеміз. Қазіргі кезде кез келген жастарды алсаң, ол үш тілді жетік біледі. Көріңіздер, кез келген жастарды алсаң, ол жаңағы ынтасаң, қайда барасың десе, мен жақсы жаңағы оқу орнына түсемін дейді. Қайда барсың? Назарбаев университетіне барамын. Қайда барасың? Мен шетелде оқимын дейді.
оның өзі қуантады. Шетелде оқиын деген, біздің кейбір балалар өзіміздің жоғары оқу орнын түсірмастан кезде, ол жаңа шетелде ағылшын жетік біліп, солардың жаңағы программасын меңгеріп, солардың талаптарын қойған меңгеріп, жаңағы шетелде оқығанның өзі үлкен бір жетістік. Ертең ол бала бәрібір жаңағы ішкі сезімі, өзі көңіл күй, мен Қазақстан, менің елім, менің жерім деп 4-5 жылдан кейін қайтайланып келеді, сол істеген көрген тәжірибелерін осы Қазақстанға әкеліп барлығын қолданады. Сондықтан да біздің қазақтарымыз әлі жастары өте мықты. Көп жастармен жаңағы Нұр Отан партиясында да жастар жұмыс істейді, олармен де жұмыс істеймін, өзіміз де жастармен бірге жұмыс істейміз. Сондықтан да біздің болашағымыз Қазақстан болашақ жастардың қолында. Сондықтан да жастар қазіргі кезде өте білімді. Қазақстанның болашағы, Құдай жесе, жақсы өркендеп өсетін бір мемлекет деп ойлаймын. Рахмет, Қайрат Құлбайұлы. Шында да мынау 30 жылдың ішінде Қазақстан айтарлықтай әлеуметтік, экономикалық үлкен бір жетістіктерге ие болды. Ол әр адамның жетістігі, ол біздің ортақ жетістігіміз. Сондықтан тәуелсіздік ең басты құндылығымыз екендігін ұмытпағанымыз жөн, және оны нығайту үшін әркім өзінше үлес қосу керек деп ойлаймын. Осымен кезекті хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.